Дүйім елді еліңдеткен Бишімбаев ісіне қатысты сот отырысына бүгін нүкте қойылды. Азаматтық некедегі әйелін аяусыз сабап өлтірді деген экс-министр 24 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал туыс інісі Бақытжан Байжанов алдағы 4 жылын темір торда өткізетін болады. Дәл қазір әріптесім Камшат Мұхамеджан тікелей студиямен байланыста. Камшат, кеш жарық. Салтанаттың туыстары үкімді қалай қабылдады? Кешарғай аулым, я күмді ести сала салтанаттың атанасы еріксіз көзіне жасалды. Залдан шыққан сәтте әкесі шешіммен келіспейтін жылап жеткізді. Судья Айжан Құлбаева оқыған құжат бойынша Қуандық Бишімбаев жазасын аса ауыр қылмыс жасаған адамдар қамалған колонияда өтейді. Оған 24 жыл берілді. Отбывание, лишение свободы Бишімбаева. Алқабилер соты Қуандық Бишімбаевқа қатысты өз үкімін шығарды. Жазаның мөлшері туралы мәселені алқабилер мен судья ашық дауыс беру арқылы, яғни көпшіліктің дауысымен шешті. Шешіммен үкімге сәйкес сотталушылардың кінәсі толық көлемде дәлелденді. Жәбірленушінің куәгерлердің айғақтарын, аудио-бейне материалдарын, сараптама қорытындыларын және сот процесі барысында зерттелген қылмыстық істің өзге де материалдарын алқабилер ескерді. Бишімбаев үкімге сәйкес жазасын қатаң тәртіптегі қауіпсіздік мекемесінде өтейтін болады. Ал осы істе қылмысты жасырды деп айыпталған Қуандық Бишімбаевтың туысы Бақытжан Байжановқа 4 жыл берілді. Судья олардың айыбы бірнеше дерек материалдармен дәлелденгенін жеткізді. Сонымен қатар экс-министр мемлекет пайдасына 2 миллион 306 мың теңгеден аса төлеуге міндеттелсе, 4 жылға бас бостандығынан айырылған Байжанов бюджетке 3 324 теңге өтейді. Ал жәбірленуші тарап осындай үкімді өздері де күткендерін жеткізді. Осындай үкімді де күткенбіз. Осы жазамен тоқтаймыз. 24 жылдан кейін ол 68 жасқа келеді. Мұны өмірлік жаза деп қабылдасақ та болады. Ол кезге дейін Бишімбаевтың өмір сүруі, сүрмеуі белгісіз. Жалпы қиын кезде бізді қолдап жанымыздан табылған барша халыққа рахметімді айтам. 2,5 айға созылған Бишімбаев ісі қоғамда үлкен резонанс тудырды. Алқабилер қатысқан атышулы соттың әр отырысын халық онлайн көріп отырды. Бұл жолғы ерекшелік сот отырысына сотталушы Бишімбаевтың сұрауы мен алқабилердің қатысуы. Сөйтіп, сол алқабилер негізгі үкімнің шығуына атсалысты. Ал тараптар сот үкімімен келіспесе алдағы 15 күннің ішінде апелляциялық шағым түсіре алатынын да ескертті судья. Аяулым, менде бар ақпарат осы. Ақпарыңа рахмет, әріптес. Астанадан тікелей байланысқа қосылған Камшат Мұхамеджан болды.